Бүгін мен үшін ерекше күн. 12-ші алғашқы қоңырау. Ата алғашқы қоңырау болғанымен, мен үшін бұл қоңыраудың үні енді тек соңғы қоңырауда ғана естіледі. Бүгін таңертең тұрып өзіме есеп бердім. Назарбаев зияткерлік мектебі маған осынау бақытты жылдар ішінде өте көп мүмкіндіктер мен білім берді. Ал мен мектепке не бердім? Ойлап қарасам, менің мектепке алғыс ретіндегі жетістіктерім, ұстаздарымды қуантқаным, олардың мәртебесін арттыруға қосқан үлесім өзімше көп болғанымен, мектептің маған берген мүмкіндіктерінің қасында түк те емес екен. Бүгін соған көзім жетті. Өйткені мектеп менің өмірімнің бір бөлшегі, болашаққа баспалдағым. Осы жылдар ішінде ұстаздарымның берген білімін, үйреткен тәлімін толық меңгеруге тырыстым. Менімен ата-анам ғана емес, ұстаздарым да мақтанса екен дедім. Осы себептен бірнеше жетістіктерге ұстаздарыммен бірге жеттім. Халықаралық олимпиададан ұлттық құрама сапында мектебіміздің, еліміздің намысын қорғап, қола жүлде иелендім. Міне, бүгін мектебім осы қуанышпен бөлісіп, анам мен ұстазымды төрге шығарып марапаттауда. Мен үшін бұдан асқат бақыт жоқ. Өркен грантын иеленген 100 оқушы іні қарындастарымды көргенде мектебімді одан сайын қимай қалдым. Өйткені оларға көп нәрсе үйретіп, түрлі байқауларға жетектегім келеді. Ал менде бір жыл ғана уақыт бар. Сондықтан бар күш-жігерімді салып, оларға жол көрсетіп, алдағы оқу жылында үлкен жетістіктерге бірге жетеміз деп біліктіріп отырмын. Жаңа оқу жылы табысқа толы, мектебіміздің даңқы биік, оқушыларымыздың жетістіктері көп болсын. Рахмет саған ұстаздарым, рахмет саған Алтын Ұя мектебім.